Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. YouTube арнамызда Абайдың келесі қара сөзі, 6-шы қара сөз. Қазақтың бір мақалы, 5-ші қара сөзде біз жалпы мақал-мәтелге байланысты айтып едік. Бұл жерде де мақал-мәтелден бастап тұр. Өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады, білмейді. Енді жалпы екі нәрсені айтып тұр. Өнер және ырыс. Біреу бірлік, біреу тірлік. Енді біріншісі бірлікке байланысты анықтама береді. Қазақ ойлайды дейді, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса болды дейді. Олай болғанда байлықтан не пайда, кедейліктен не залал дейді. Ағайын құрымай мал іздеп не керек дейді. Қазақтың ойынша бірлікте жаңағыдай коммунизм сияқты, коммунизм идеологиясы сияқты барлығы ортақ, барлық адам қажеттін пайдаланады, керек нәрсесін барып бір жерден алады, одан бірақ байлықтан пайда не кедейліктен не залал деген сұрақ қояды. Ағайын құрмай мал іздеп не керек дейді. Сосын Абай бұл нәрселердің бәрін қайтарып, жоқ, бірлік ақылға бірлік, малға бірлік емес дейді. Енді жалпы коммунизмнің идеологиясы бір үлкен утопияға құрылғандығы әшкере болды. Ол үлкен нәтижеге жеткен жоқ. Түбі адамдар идеология ретінде оған сеніп қанша жұмыс істегенмен де ол түбі құрдымға кетіп, жойылып кетті. Енді бұл жерде де тура солай, Абайдың айтып отырғаны, ол малдың жалпы ортақ болуы түпкі проблеманы шешпейді дейді. Онда халықтың бәрі жалқау бола бастайды дейді. Ары қарай қара сөзінде соны түсіндіреді. Малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларына жалданып бірлік қылады дейді. Негізі шын мәнінде солай. Үлкен мысалы байлар бар, компания ұстаған, шын мәнінде жақсы еңбек ақысын төлеп отырғаннан кейін бәрібір ағайын туыс болмаса да, тіпті басқа ұлт өкілдері болса да, басқа түрлі жаңағыдай бір-бірімен таныс емес адамдардың өзі бірлесіп жұмыс істейді, үлкен жобаның аясында, үлкен бір тапсырмалардың аясында. Бірлік малға сатылса, антұрғандықтың басы осы дейді. Ағайын алмай бірлік қылса керек, сонда әркім несібені Құдайдан тілейді. Әйтпесе Құдайдан тілемейді, шаруа іздемейді. Міне осы жерден көрсетіп тұр. Жалпы жаңағыдай бірлік болатын болса дейді, малға бірлік болатын болса, барлығы ортақ болатын болса, мысалы, үш ағайынды делік, үш ағайынның 1000 жылқысы бар. Кімге қажет етеді, сол барып жаңағы жылқыны сол жерден алады, жейді, сатып, ақша қылдырады мысалы. Бірақ күндердің күні өте келе, ол жылқыға қарау керек, ол жылқыны қорғау керек, ол жылқыға күтім керек. Күтім жасағанда, бірақ жаңағы үш ағайынды бірдей күтім жасамайды. Біреуі барын салып, еңбектеніп, сол үшін уайымдап алаңдаса, біреуіне жаңағы басқа жылқыларға шаруасына араласпай, өз бетімен шаруа іздемей жалқауланып кетуі мүмкін. Соны айтып отыр Абай. Әуелі бір-біріне пәле іздейді, міне, бір-бірін аңдай бастайды дейді ары қарай. Не түсін, не ажарын, не өкпесін бұлдап, ол болмаса бір пәле салып, қорғалатып, әйтеуір бірін-бірі алдаудың амалын іздеседі. Түбі шаруа іздемегеннен, еңбек іздемегеннен кейін, бір барлығына теңдей бөлінгеннен кейін, бір мотивация да жоғалады. Тек қана адам көбіне шаруа да істемейді, бір-бірін аңдумен айналысуға барады деп шамамен көрсетіп тұр. Мұның қай жерінен бірлік шықты деп. Мұның қай жерінен бірлік шықты деп. Жалпы негізі бұндай бірлікті Абай категориялық тұрғыда мүлдем мүмкін емес дегенге келтіреді. Түбі, егер жалпыға ортақ бірлік болатын болса, жаңағыдай дүние ортақ, мүлік ортақ болатын болса, түбі ол жерден бірлік шықпайды. Тек араздасу, бір-бірін аңду, жалқаулық, түрлі сұмдықтар сол жерден шығады деп көрсетіп тұр. Енді бұл нәрсе өміршеңдігі бізге жаңа айтып өткендей коммунизм саясаты дәлел, немесе тіпті былай адам логикалық тұрғыдан ойланса да осы нәрсеге келеді енді. Ары қарай тірлік категориясына. Ырыс алды тірлік дейді. Ол қай тірлік? Ол осы жан кеудеден шықпағандық па? Жоқ, ондай тірлік итте де бар дейді. Енді итке байланысты өткенде де айтып өттік.
салыстырмалы түрде айтады. Жалпы тірлік деп, мен тірі деп жүрегі соғып тұрған кез келген адамды айта аламыз, жануарды айта аламыз, иә. Соны айтып тұр. Егер де тек қана жан кеудеден шықпаған, құр тірі болып жүрсең, ондай тірлік итте де бар дейді. Тікелей мағынасында. Ит те сондай ғой. Тірі, жаңағыдай үреді, тамағын ішеді, қызметін жасайды дегендей, иә, иелеріне. Ондай тірлікті қымбат көріп, бұлдаған адам өлімді жау көріп, ақиретке дұшпан болады дейді. Егер тек қана жаңағыдай әйтеуір тірі жүрейін, өліп қалмайын десе, түбі адам өлгісі келмейді ары қарай, иә. Ажалы жаңағыдай 70 жасқа, 80 жасқа келгенде мүлдем өлгісі келмей, ол енді мынау Құдайдың заңына қарсы дейді. Түбі барлығы адам баласы өледі ғой. Уақыт жеткенде, иә, әркім енді әртүрлі өмір сүруі мүмкін, жас мөлшеріне байланысты. Одан кейін жанын қорғалатып, жаудан қашып, қорқақ атанып, еңбек қылудан, қызмет қылудан қашып, еріншек атанып, ез атанып, дүниеде әлгі айтылған ырысқа дұшпан болады дейді. Өзі ырыс алды тірлік деп тұрмыз. Бірақ сол егерде тек қана жаны ғана тірі, немесе тәні ғана тірі деп айтайық, тәні ғана тірі құр жүретін болса, түбі сол бағанағы айтқан ырысқа дұшпан болады. Өйткені ондай адам ештеңеге ұмтылмайды, құр жаңағы ит тірлікке ғана мәз болып жүре береді, жан қалауын ойламайды, еріншек атанады, өзінің жанын сақтайды дейді. Біздің жан сақ деген ұғым бар ғой, жан сақтау дейді. Тек қана жанын сақтап, жалқаулыққа салынады дейді. Және бұл проблемалардың үлкен комплексті бір-бірінен шығатындығын бізге түсіндіреді. Ол айтқан тірлік олар емес дейді. Жалпы бұндай тірлікті жаңағы бірліктің де белгілі бір категориясын әшкерелеген сияқты тірліктің де категориясын әшкерелеп тұр. Көкірегі, көңілі тірі болса, соны айтады дейді. Негізі құр әйтеуір тірі болып жүру, өмір сүру, мынау жануарлар сияқты ғана өмір сүрмеу, көкірек, яғни жүрек тірі болу керек дейді. Негізі ырыс алды тірліктің түбі сол дейді. Өнер алды бірліктің де түбі сол деп жаңа айтып өткен еді. Өзің тірі болсаң да, көкірегің өлі болса, ақыл табуға сөз ұға алмайсың. Яғни тәнің тірі болып жүріп, бірақ жаның өлі болса, ондай адамда ақыл да болмайды дейді. Адал еңбекпен ерінбей жүріп, мал табуға жігер қыла алмайсың. Ары қарай бірдеңені істеуге, жан құмар деген нәрсе бар абайда. Сол жаңа нәрсені үйренуге, жанды рахаттандыруға, бір нәрсені үйреніп білуге, ғылыммен айналысуға, білім үйренуге, белгілі бір шаруа бастап қоғамға пайдалы істеуге жан қуаты болмайды дейді. Кеселді жалқау, қылжақпас, әзір тамақ, әзір ас, сыртың пысық, ішің нас, артын ойлап ұялмас деп, осы жаны тірі емес, ішкі құр тәні тірі адамды айтады. Жалқау, қылжақпас келеді, тек қана дайын тамақ болса, өзі пысық көрінеді, бірақ іші жан дүниесі өліп қалған, нас дейді, артын ойлап ұялмайды, ол адамда ұят сезімі жоқ деп. Осындай болып жүріп, тірімін деме, одан да Алла жіберген ақ бұйрықты өлімнің өзі артық дейді. Яғни тірі өлік деген тақырып бар үлкен философияда. Ол кейіннен мәңгүрт мәселесі бар, өздеріңізге белгілі Әбіш Кекілбаевтағы, Шыңғыс Айтматовтағы. Одан кейін батыс Еуропада brainwashing policy дейді, яғни адамдардың тікелей мағынасында миын жуу, ол концлагерлерде арнайы тәрбиеленген Trojan education дейді, арнайы білім береді адамға, бірақ оны белгілі бір идеологияға сәйкес қылдырып қана, шағын ғана нақты бір идеология негізінде ғана береді. Мысалы, Кеңес одағындағы саясатты айтуға болады. Қазіргі мынау Қытайдың Шыңжаң автономиясындағы лагерлерді айтуға болады, түзету лагерлері. Солтүстік Кореяны айтуға болады. Енді мұндай мысалдар көп тарихта. Осындай болып жүріп, құр әйтеуір тірімін ғой, ешқандай ұмтылысы жоқ, жаны тірі емес, жаны бір жаңа нәрсеге ұмтылмайтын, ғылым білімді үйренбейтін, дүниенің түрлі қызықтарын көргісі келмейтін, тек ішіп жеп қана, қылжақтап қана өмір сүруді абай толықтай әшкерелейді. Мақалды өнер алды бірлік дейді, жалпы бірлік қандай болатындығын түсіндіреді.
ол ақылға бірлік деп қорытындылайды. Ырысалды тірлік дегенді де түсіндіреді. Тірлік ол көкірегі тірі болу, жаны ояу болу деп түсіндіріп, екі абзацта өзі қорытындылаған екен. Назарларыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.